Бүгінде Түркістан облысы бойынша жалпы саны 678 мәдени және өнер мекемесі халыққа қызмет көрсетеді. Оның ішінде 388 кітапхана, 251 клуб, 24 музей, 3 кәсіби театр сынды мәдени ошақтар бар. 2019 жылдың 10 айында халықтың барлығының отандық және әлемдік мәдени туындыларына қол жетімділігін қамтамасыз ету мақсатында есепті мерзімде 21 облыстық деңгейдегі театрларда 459 спектакль, ал музейлерде 669 көпшілік іс-шаралар ұйымдастырылған. Оған қоса облыстық филармония мен Түркістан сарайы концерттік ұйымында 179 концерт және мәдени іс-шаралар өткізіліп, оларда 80500 көрермен қамтылған. Мәдениет саласындағы осы және өзге де жұмыстар барысын Түркістан облыстық мәдениет басқармасы басшысының орынбасары Асылхан Темірхан арнамызға берген сұхбатында жан-жақты баяндап берді. Облыс мәдениет басқармасы 2019 жылының 10 айында жалпы облысымыздың мәдениетін өнерін дамыту, оны насихаттау, жас таланттарға қолдау көрсету, сонымен қатар халыққа сапалы мәдениет қызмет көрсету бағытында бірқатар жұмыстарды атқарды. Жалпы барлығы 25 мәдени іс-шаралар ұйымдастырылды. Негізгі іс-шаралардың бәрі былайша айтқан кезде рухани жаңғыру бағдарламасының аясында іс-шаралар ұйымдастырылып өткізілді. Мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Тоқаев өзінің баяндамасында үлкен қаражатты талап ететін имиджік іс-шараларды қысқарту мәселесін алға қойған болатын. Онда біз де қолдадық. Жалпы облыста осындай іс-шараларды және қысқартып мүмкіндігі шынымен халыққа жақын іс-шараларды ұйымдастыру мәселесінде қолға алдық. Осының ішінде биыл енді біз балаларды қолдау, балалардың арасында келешекте жас әншілерімізді, іс-шара жүргізушілерді табу мақсатында балдәурен байқауын ұйымдастырдық. Осы байқаудан шыққан біздің жас өспірімдеріміз келешекте жылда біз Арай деген үлкен эстрада әншілерінің байқауы бар, соған жолдама беру үшін арнайы ұйымдастырған болатынбыз. Жақсы көптеген біздің жас өспірімдер әншілеріміз биыл жақсы анықталды. Біздің басқарма тарапынан осы әншілерге келешекте қолдау көрсетілетін болады. Жалпы енді бізде мемлекеттік ұлттық мерекелеріміз бар, ол енді оған қатысты іс-шаралардың бәрі жыл бойы өткізіліп те келе жатыр. Сонымен қатар рухани жаңғыру бағдарламасының аясында біз ұлттық қолөнер ұлы мұрат үлкен осы Түркістан қаласында көктемде үлкен фестиваль өткіздік. Оған 10000-ға жуық көрермендер қамтылып, бүкіл облысымыздың қолөнер шеберлері осы Түркістанға келіп арнайы көрмені жәрмеңке ұйымдастырды.